Сәлем, достар! Всем привет! Эфирде Балатайм хабары! Программу Балатайм ведут юнкоры студии «Каламгер» и «Сюжет». Балатайм хабарында біз оқушылар сарайының студиялары мен клубтары жайлы баяндаймыз. Бүгінгі хабарымыз «Биогрин» экологиялық студиясына арналады. «Биогрин» әр түрлі жасағы балаларды қоршаған ортаны жақсырту мен қорғауға арналған экологиялық үйірме. Ребята, давайте узнаем, как выращивают растения на гидропонике и другими гидробионтами на аквапонике, а также понаблюдаем за рыбками и познакомимся с попугаями Кешей и Гектором. Қыздар, жүрінде, Биогрин студиясына қонаққа барайық. Кеттік онда. Үйірме 2021-2022 оқу жылында ашылды. Үйірмеге Павлодар қаласы мектептерінен 30-дан астам оқушы қатысады. Сабақтар осы Биогрин комитетінде өткізіледі. Биогрин экологиялық үйірмесінің жұмысы авторлық білім беру бағдарламасына сәйкес жүргізіледі. Бағдарлама оқушылардың қоршаған ортаның жағдайын жақсарту бойынша теориялық және практикалық жұмыстарын қамтиды. Оқушылар бұл үйірмеде туған өлкенің табиғатын қорғауға, экологиялық мәдениетті қоғамға таратып, зерттеу жұмыстарын жасайды. Кабинет жұмысының басты мақсаты заманауи жасыл технологияларды зерттеу үшін жағдай жасау. Павлодар облысы мектеп оқушыларының экологиялық сауаттылығын арттыру және қоршаған ортаға мәдени көзқарасты қалыптастыру. Руководит кружком Биогрин Айгерим Оразбаева, магистр биологических наук. Айгерим Айтмухамбетовна, расскажите про свой кружок, чем вы тут занимаетесь? На кружке Биогрин дети изучают природу родного края, приобретают практические навыки работы с современными зелеными технологиями, такими как гидропоника, аквапоника, работа с датчиками цифровой лаборатории Relion Light, участвуют в экологических акциях и пишут научные исследовательские проекты. Бұл не құрылғы екен, Альмжан, сен білесің бе? Бұл сандық зертхана, ол жайлы бізге бейбарс айтып береді. Бұл Relion зертханасы. Бұл жерде біз атмосфераның давлениесін өлшейміз. Қазір мен қосам. Біз талаға шығып атмосфераның сапасын зерттейміз. Сендер сонда күнде ауа райында не болған білесіңдер ме? Біз осы компьютерде графиктің кестемен салыстырамыз. Міне осы кесте арқылы көреміз. Мадина, мында қараш. Мында керемет олылар бар екен. Да, Саида, это африканские улитки, и про них нам расскажет Ярослава. Мы наблюдаем за развитием наземных и водных улиток. Наземные – это гигантские улитки охотины африканские и фрутицикола. Девочки, можете покормить улиток? Ого, спасибо. Саида, на жеге қарашы, топырақ сөзіп тұрған өсімдіктермен бірінші рет көріп тұрмын. Бұл қалай сонда? Бұл гүлдер арнайы субстраттарды қолданып өседі. Бұны гидропоника әдісі дейді. Ол жайлы бізге Алена айтып береді. Мы выращиваем растения гидропонным способом, без почвы. Используем для этого кокосовое волокно и минеральную вату. Здесь растут растения суккуленты. Это растения, у которых толстые листья и маленькие корни. А вон там вторая гидропонная установка. Пойдемте, я вам покажу. В прошлом году мы выращивали томаты, помидоры, а в этом году огурцы. Мы на каждом уроке измеряем pH. pH метром. И лакмусовой бумагой. Для огурцов pH должен быть 6,5 единиц. Айгерім, қай күйе болады ма? Я тебе еще легко. Мен еден осында келдім. Жарайсың, Зере, рахмет саған. Біз үкілтура мен пластикалық қақпақтарды арнайы тапсырын жеріне тапсырамыз. Қақпақтарды жинау кезінде қақпақтың таза болуы маңызды. Әйтпесе, ол басқа қақпақтарды ластайды. Қақпақтарды жинау акциясы жақсылық жаса деп аталады. Өйткені пластиктан тапсырған ақшаны біз балаларға емдеуге береміз. Сонымен қақпақтарды жинап отырып, біз табиғатты пластиктің астынан қорғаймыз. Және ауыратын балаларға
көмектесеміз. Біз пластикалық қақпақтар мен макулатураны тапсырудан түскен ақшаны қайырымдылыққа жібереміз. В студии Биогрин ребята разводят рыб и выращивают растения на аквапонной установке. Про это нам расскажет Дарья. Аквариум вода – это удобрение для растений. Посевные трубки проходят наверх и проходят через корни растений, и потом проходят через камни. Так вода очищается и возвращается обратно. В одном аквариуме у нас есть декоративные рыбы, а в другом – речные рыбы, реки и ртыш. Нам очень интересно наблюдать за рыбами и их поведением. Альмжан, менің қарнашып кетті. Тамақ шыпалайықшы, жер асханаға барайық. Егер сені қарының ашса, асханаға барудың керегі жоқ. Үйткен осы үйрменде балы пайдалы тағамдармен сосында жасайды. Бізге де дәмін көруге береді. Давыд, сендер қандай пайдалы тамақтар жасайсындар. Айтып бересің бе? На занятиях в кружке Биогрин мы научились выращивать микрозелень и готовить напиток Вип-Грасс. Для этого мы выращиваем ростки пшеницы, отрезаем зеленую часть, кладем их в блендер и включаем блендер. Выжимаем сок Вип-Грасс. Так мы учимся питаться правильно. Полезный напиток готов. Дам курги была одна? Я. Өте дәмді екен. Рахмет. Міне балалар, қызыққа толы Биогрин студиясы жайлы бүгін көп мәлімет білдік. Егер сен қоршаған ортаны зерттеп, экология саласындағы қатысты жобалар жазғың келсе, онда Биогрин үйірмесіне кел. На этом наша передача подошла к концу. До новых встреч. Қош сау болыңдар.